Елімізің оңтүстігінде зардап шеккен ауылдарды тазалау жұмысы басталды. Бұл туралы Түркістан облысы ауыл шаруашылығы басқармасы ветеринариялық шараларды ұйымдастыру бөлімінің бас маманы Арман Тағаев мәлім етті. Оның айтуы бойынша, судың астында қалған мал өлекселері шығарылды. Оларды жою үшін Нұрсұлтан қаласынан жеткізілген арнайы пеште 1200 градус температурада өртеу жұмыстары жүріп жатыр. Суға кеткен 4 түлік малдың бас аяғы 908-ге жеткен. 856 ұсақ мал болса, 7 жылқы, 6 түйе және 39 ірі қара. Адам денсаулығына кер әсерін тигізбес үшін, сондай-ақ зиянды қалдықтардан құтылу мақсатында 219 тонна дәрі, 5 күн ішінде 4 миллион 188 мың шаршы метр аумаққа себілетіні жоспарлануда. Мал өлекселерінің басым бөлігі Өзбекстаннан ағып келген. Өкінішке орай бүгінгі таңда Өзбекстан тарапынан оларға арнайы мал ауруларына арналған вакцина егілгені жөнінде ақпарат берілмеді. Ал төңіректегі иттердің мал өлекселерін жеп, ауру тарату қаупі де төніп тұр. Сол себептен бұл аймақтағы иттердің көзін жою қолға алынып жатыр. Сонымен қатар сумен ағып келген балықтарға да лабораториялық зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Осыған орай жақында жасалған қос мемлекет басшыларының су қоймасына қатысты келіссөздерді іске асыру мақсатында Шымкент қаласында Қазақстан Республикасы экология министрі Мағзум Мырзағалиев, Өзбекстан Республикасы су шаруашылығы министрі Шавкат Хамраевпен кездесіп, су шаруашылығындағы кең ауқымды мәселелерді талқыға салды. Мағзум Мырзағалиев Өзбекстан мен Қазақстан аумағындағы су басқан аймақта тұратын халық үлкен экономикалық зардап шеккенін атап өтті. Келіссөздер барысында біз халықаралық ұйымдардың және қазақстандық сарапшылардың көмегімен Сардоба су қоймасына техникалық аудит жасау туралы бірлескен шешім қабылдадық. Оның қорытындысында бұл нысанның одан арғы тағдыры туралы шешім шығарылады. Трансшегаралық екі тарап су нысандарын бірлесе пайдалану, қорғау және басқару туралы үкіметаралық келісімге қол қоюға уәделесті. Ал жергілікті тұрғындардың алаңдап отырған басты мәселесіне қатысты, экология вице-министрі қазіргі кезде оңтүстіктегі су басқан аймақта адам өміріне қауіпті ластаушы заттардың жоқ екенін мәлімдеді. Төтенше жағдай басталған күннен бері Түркістан облысындағы су басқан аймақта Қазгидромет және экология департаменті мамандары қызмет етуде. Олар судың сапасын күнделікті қадағалап отыр. Бүгінгі күні тұрғындардың өмірі мен денсаулығына қауіп төндіретін айтарлықтай зиянды немесе ластаушы заттар жоқ. Бақылау ары қарай жалғаса береді, деді Ахметжан Пірімқұлов. Белгілі болғандай, алдағы уақытта Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёевтің Қазақстанға сапары жоспарланған. Сапар аясында трансшегаралық су нысандарының төңірегінде жылдар бойы қордаланған мәселелер өз шешімін табады деген үміт бар. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы.